Алихан, біз саған, мамам екеуміз 5 сок, напиток дайындап қойдық, сусындар. Сонда қазір сен көрмейсің оны, сен ана трубочка арқылы ішіп көресің да, дәмін көр. Сосын сен айтасың бізге қандай су, түсіндің ғой, иә? Ол жерде неше түрлі фанта болуы мүмкін, кола болуы мүмкін, түсіндің ғой, иә? Әшейін су болуы мүмкін. Сонда қазір бастаймыз. 1, 2, 3. Бірінші ана трубочканы ішіп көр, кәні. Ішіп көр. Макси чай. Дұрыс емес, екіншісін іш. Фанта. Дұрыс, молодец. Үшіншісін іш, үшіншісін. Макси чай. О, енді точно макси чай, молодец, дұрыс. Үшіншісін іш енді. Фанта. Фанта дұрыс емес, ол спрайт болатын. Спрайт. Тұрма. Келесін іш. Енді соңғысын іш. Су. Дұрыс. Қазір сен біріншісін ішіп көр. Табу керексің қазір, біріншісін іш. Ең біріншісін. Бұл не екен? Не ол? Тағы ішіп көр, тағы ішіп көр. Тағы іш, іш. Не ол біріншісі? Дұрыс, кола.